Ұлттың басты қателігі ол трайбализм. Трайбализм бүкіл жемқорлық сияқты үлкен-үлкен қылмыстардың бастауында тұрады. Ақберен Елгезек, ақын, Қазақстан жазушылар одағы басқарма төрағасының бірінші орынбасары. Халықаралық Махмуд Қашқари атындағы сыйлықтың және мемлекеттік дарын жастар сыйлығының Серпер, Алтын қалам, Семсер ұлттық сыйлықтарының лауреаты. Көлеңкелер көбірі, ғаршы, шексіздік сыртындағы шаматты жыр жинақтары мен болмаған балалық шақ атты повесі жарық көрген. Адамзат қателігі. Ең бірінші адамзаттың қателігі ол өзінің бауырын өлтіріп көру. Мына діни апсына да қабылдына болды өлтіру деген бар ғой. Бәлкім мысалы үшін енді діни апсына айтады, Абыл қабылға қарағанда кішкене гуманистеу болған, мейірімдірек болған, имандырақ болған деген сияқты сонда дүние бізге жетті ғой енді. Егер қабыл ертерек мысалға аурумен болмаса бір тағы бір сонда жағдаймен о дүниелік болып кетсе, мүмкін Абылдан тараған ұрпақ әлдеқайда гуманистік, әлдеқайда мейірімді болар ма еді деп ойлаймын да. Бірақ өкінішке орай адамның ішіндегі бір ашкөздік, зұлымдықтың бір алғашқы белгілерін сол қабыл ұстай алмай қалды. Соның арқасында ең бірінші қылмыс дүние келді былайша айтқанда. Бауырды өлтіру деген. Бұл алғашқы қателік кейінгі бүкіл адамзаттың бойында қателіктерге алып келді. Мысалы бір таңғалатын дүние, жер бетінде неғұрлым қанша көптеген гуманистік идеялар келсе, соғұрлым соғыс технологиялары дамып отырды. Яғни адам бір жағынан саналы адам ретінде, саналы тіршілік иесі ретінде бәрін дұрыс түсінеді, бірақ не екенін білмеймін, өзін ерегесіп істейді. Мысалы жақсы ойларды ойлайды, жасампаз ойларды ойлайды да, бірақ соғұрлым қалай адамды өлтіруге болады, қалай адамды азаптауға болады, қалай билікті орнатуға болады, қалай бір өзінің дүние мүлкін тартып алуға болады, қалай баюға болады деген сияқты антигумандық сондай бір технологияларды көп дамытады. Мысалы жер бетінде қаншама гуманистік сөздер жазылса, соншама оқ дүние келді. Мысалы қаншама мыңдаған миллиондаған кітап шықса, соншама жарылғыш заттар дүние келген сияқты. Енді ана бұрынғы заманда жебелерді айтпағанда осындай бір қызық кереғар біздің табиғатымыз бар. Жалпы енді мына Мысырдың Гермес Трисмегист деген атақты кезінде әлгі рухани көсемдері болған ғой Мысырдың. Соның сөзі бар, адам деген бұл азалды құдай дейді. Яғни адам кішкентай құдай, оны құдай сөйтіп жаратқадан кейін ол неғұрлым жасампаздық жаққа бет бұру керек, сондай дүниемен айналысу керек. Ол керісінше адам ішінде құдайды өлтіріп алған сияқты. Керісінше басқа бір қара жағы басымдырақ болды деп ойлаймын мысалы. Енді мен өзім салам бойынша айтатын болсам, жаңағындай соғыс технологиялары дамыттыры, оны кемелдендірді, зұлымдықтың небір түрлерін ойлап тапты. Бірақ сонымен қатар жер бетіне көптеген ойшылдар түсті, адамзаттың керемет ұстаздары болды, ақындар болды, жазушылар болды. Солар тыңдаған жоқ адамзат. Уақытысында тірі кезінде тіпті өліп қалғаннан кейін де көп жағдайда әдебиетті бір қызықты бір нәрсе деп оқиды. Шындығында оның тәрбиелік мәні, оның артындағы астындағы жатқан көптеген рухани пластарды көрмейді. Керек десеңіз құдайдан келген хабар деп қабылдамайды оны. Бұл көркем ойлау деген дүние адамды тек қана миын сергітіп болмаса бір қиялын ұстайтын дүние емес, ол адамды ең бірінші жүрегін жұмсататын дүние ғой. Әдебиеттің негізгі миссиясы да сол деп ойлаймын, адам жүрегін жұмсату. Бірақ өкінішке орай бізде әдебиет оқығаннан гөрі кейінгі өткен ғасыр мен қазіргі біздің кешіп жатқан заманымызда керісінше бір жеңіл дүниеге кетіп бара жатқан сияқтымыз. Әдебиет жалпы өліп бара жатқан сияқты бір не қалыптасты пікір.
Екінші адамзаттың қателігі, біз жер бетіне түскен кезде, біз өмір бақи осы планетадан ешқайда кетпейтіндей сезініп өмір сүреміз. Біз керісінше жаратылыстың арай жалғастыру, жаратылыста одан сайын кемелдендіру үшін түскен саналы тіршілік иелері екенімізді ұмытып кеттік. Біз табиғатқа мейірімсіз қарайтын үлкен қателігіміз бар. Керісінше табиғатты аялап, мысалы, осы жер бетіндегі бүкіл тіршілік иелеріне басқару емес, бізді керісінше бір тұтыну сияқты. Тек қана тұтыну, бәрін жалмап жеу, табиғатша құрту, өзіміздің игілігімізге пайдалану, тек қана сондай. Бірақ біз керісінше табиғатқа ештеңе беріп жатқан жоқпыз. Біз қанша саналы тіршілік иелері болғанымен, біз бір түйір құм жарата алмаймыз ғой. Құрғанда Құдайдың саған сыйға тартқан дүниесін айлап сақтауға болатын еді. Оған қалай болғанда да адамның миы жетеді, бірақ істемейді. Абайдың адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген сөзі бар ғой. Бұл жерде тек қана адам нәсілін сүй деген сөз емес. Адами зат деген сөз, сен осы планетаға мысалы дінде де айтады, халифке жібергенбіз мысалы. Құдайдың осы жерге сені түсірген, сені басқар деп түсірген. Егер біз болмаса, бізді дельфиндер басқаратын еді мысалы. Қасқырлар басқаратын еді, құстар мысалы дегендей. Бірақ қалай онда да белгілі ғой адамзаттың осы планетаға ие болып тұрғаны. Бірақ адамзат деген ол тек қана адам емес. Ол осы жер планетасында өмір сүріп жатқан барлық тіршілік иелерінің иесінің атымен айтылып тұр. Адамзат деп. Яғни ол адамзатқа құста, балықта, жан жануарда, өсімдік те кіреді. Ал адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген, ол ана Амазонкада өсіп тұрған бір түп шөпті де сүю деген сөз. Анау Тибеттің басындағы ұшып жүрген қырандарды да сүю керек. Біздің мұхиттар мен теңіздердің астындағы балықтар мен басқа да тіршілік иелерін сүю керек деген сондай бір үлкен гуманистік ой айтылған Абайдың аузымен. Бірақ өкінішке орай біз оны үнемі құлағымыздың сыртынан өткізіп жүреміз. Себебі біз ең бірінші ақылымызды, я болмаса жүрегімізді емес, асқазанымызды тыңдайтын сияқтымыз. Жалпы бір қызық дүние бар. Жүректің ішінде 40 миллион нейроны бар, бөлек ми табылды. Оны естіген шығарсыздар енді, көзі қарақты адамдар біледі. Тура сол сияқты асқазан ішінде де ми табылған. Бәленбай миллион нейроны бар. Енді бастағы ми бір бөлек, негізі үшеуі синхронно жұмыс істеу керек. Үйлесімді жұмыс істеу керек. Біз керісінше сол мына жақтағы ми мен асқазандағы миді көп тыңдайтын сияқтымыз. Негізі Әл-Ғазали айтады, жүрек патша болса, ақыл уәзір болса дейді. Патша мына жерде болып, екеуін былай айтқанда реттеп отырса, бәлкім біз Құдай бізді алғашқы жаратқан кейіпімізге түсірмедік. Жасампаздық, сондай гуманистік жолға түсірмедік деп ойлаймын. 21-ші ғасырда отырып, өткен уақытқа бір баға берудің өзі бір баянсыз дүние, және ол көп жағдайда қауіпті де, өйткені сен қоғамның былай айтқанда сынына ұшырауы мүмкін. Себебі бабалар сынау деген дүние қалай осындай деген сияқты. Дегенмен айтып көрейік, мен ойлаймын, қалай онда да қазақ тәуелсіздігін сақтап қалу керек еді. Біз орысқа кірмеуіміз керек еді. Қалай болғанда да орыстың тырнағынан құтылуымыз керек еді. Білмеймін, не істеу керек еді ол кезде. Ол жағын мен қазір айта алмаймын, бірақ біз кенесарыны қолдамадық. Кенесарының тәуелсіздік жолында қасиет соғысын қолдамадық. Неге десең, ол біздің тағы да ауызбіршілігіміз жоқтығынан. Ол бірінші қателік, бізде ауызбіршілік жоқ. Екінші қателік осы ауызбіршіліктің ар жағында тұратын, ол біздің трайбализм. Біз руға, жүзге, қырық құрақ жаңағы елге айналып кеттік. О баста, мысалы үшін, Әз Жәнібектің кезінде, Алтын Орданың кезінде,
300 деген бұл әскери территориялық бөлініс болатын. Біз оны алдық та, гендік туысқандық айналдырды. Ол емес ол. Сындығында қазір осы қазақтың бүкіл руларынан проба алып, генетикалық зерттеулер жүргізген жігіттер бар. Солар айтады, біз ұлт ретінде, генетикалық тұрда ұлт ретінде қалыптасып қойған елміз. Халықпыз. 70% бізде генетикамыз бірдей. Ол деген күлкілі нәрсе ғой, мысалы, мен кіші жүздің қазағымын, мен қаным бөлек, болмаса мен ұлы жүздің қазағымын, мен бөлек, орта жүздің қазағым бөлек деген. Осы бір дүниені бізге орыстар сіңірді деп ойлаймын. Себебі Кенесарыны құлатқаннан кейін, Кенесарын басын алғаннан кейін бізге діни миссионерлер жіберіп көрді татарларды. Ол қазақты құрта алмады мысалы. Соғыс көрді. Соғыспен біз ала алмайды. Себебі дала кең. Біз анау Шыңғыс хан заманынан партизандық соғыс жүргізу тәсілін әбден үйренгенбіз. Бытырап далада соғып кетеміз. Олар жаңағы қатыр-қатырмен бүйтіп келе жатқан солдаттарға тұтқиылдан шабуыл жасап, жан жақтан сондай соғыс тәсілдерін меңгерген еліміз ғой. Бізге бізді орыс қалай болғанда да жаулай алмайтын еді. Оны өз көздері жетті. Сосын бұлар не істейді? Әбден зерттейді ғой, тыңшылар жібереді сонда. Біздің ең ұрымтал тұсымызды білген бұл рушылдық, жүзге бөлінетін дүние. Тура соны қалай оны енді технологиясын жасау керек, оны қалай жүзге асу керек деген кезде бұлар болыс сайлау системасын кіргізеді. Яғни міне демократия сендерге, хандарың кетті, бас-басында султансыңдар. Енді іштерінен ең лайықты деген, ең ақылды деген, ең әділетті деген адамдарын сайлап алыңдар дейді. Мәселен бір осы жерде басталады. Анау пәленшенің руы, мына түгеншенің атасы, аяқтан тарту, оған аз тас салу жаңағы сайлауда дегендей. Қырылысу содан басталды, міне әлі күнге дейін содан зардап шегіп келе жатырмыз. Міне қазір айтады мысалы, неге көсем жоқ баяғы, еріп кететін. Біреу көсем болып шықса, ол біреудің руы болып шығады, біреудің жүзі болып шығады, қалған 200 міндет түрде ермейді. Бізден шықсын, біздің бала болсын деген сияқты. Осы біздің үлкен қателігіміз. Мен шын айтқанда, ауылдың қандай рудың баласы екенін білмей келгенбіз осы. Шын айтқанда, қазгуда оқып жүрген кезде сол әсіре бір неткен жоқ. Бұл соңғы бір 10 жыл ма, 15 жылда ма, 20 жыл дейікші. Қатты өршіп кетті ғой. Себебі мына билікке таласу, ақшаға таласу, бизнес жасау деген дүниенің бәрі осы рушылық принциппен кеткеннен кейін бұл барлық салаға кіріп кетті. Алғаш әдебиет келген кезде бізді шеттететін кәдімгідей. Мен оны білемін. Пәленше аға, түгенше анау менің бауырым, мынау мүшәрәдің орнын алсын, ананы өлең тезірек жарияланса, мынау сөйтсін бүйтсін деген. Ондай дүниені мен өзім таза өзім көрдім. Әдебиетте болмауға тиіс жерде былай айтқанда. Әдебиеттен қандай рушылық болуы мүмкін жалпы енді күлкілі нәрсе ғой. Бірақ өкінішке орай бар. Ол рас, мысалға оны жасырып, бір құпия қып жүрудің қажеті ешқандай қажет жоқ. Өкінішке орай біз мысалы үлкен бір шаралар өткізген кезде міндетті түрде 300-дің ақсақалдарына сөз береміз. Олай болмаса қырғын болады. Ол міндетті түрде. Бұрыннан келе жатқан нәрсе, біз ойлап тапқан жоқпыз, біз енгізіп жатқан жоқпыз, ол бізге дейін болған. Біз оны бұза алмай отырмыз өкінішке орай. Мысалы жаңағыда айттым ғой, бір шара болады, кіші жүздің бір шалы сөйлемесе кіші жүздің балалар қисайық болады, шығып кетуі мүмкін шарадан. Соның бәрін жіті бақылап отырады. Не үшін керек екенін мен түсінбеймін бұны. Мысалы атақты бергенде біз бермейміз, бірақ ойбай анау ұсынылмай қалып, мынау ұсынылу керек, кіші атам балалар ренжі қалмасын, ойбай анау ұсынылмай қалып, үлкен атам баласы ренжі қалмасын, орталар ренжі қалмасын деген сияқты әңгімелер жүреді. Ол енді өкінішке орай осындай бір дүние бар бізде. Мен енді мемлекет қызметте жұмыс істедім, сонда да көрдім мен. Мысалы біліктілігің, ақылың дейміз бе, білімің барлығы жетіп тұрады. Сен мына қызметке баруың керек, сені тағайындау керек, соны біліп жүресің, сені тағайындалатынды біліп жүресің. Бірақ сап етіп біреу келе қалады.
Ол сенің бастығың болады, сосын сен онымен қырыласың да жұмыстан кетесің. Себебі ол жұмыс істемейді, тәжірибесі жоқ. Бірақ жаңағы бір басшылардың туысқаны, тырнақшаның ішінде. Руласы, жүздесі деген сияқты. Мынау өскенше біздің бала өссін деген сондай бір дүние. Біздің басқа елдер сияқты дамымай жатқанымыздың ең бірінші ауыру осы деп ойлаймын. Коррупциядан кейін. Тіпті коррупцияның алдында, жемқорлықтың алдында осы біздің неміз тұр, трайбализм тұр. Трайбализм жүрген жерде міндетті түрде коррупция болады. Жеңісінен жалғасқан жемқорлық болады. Қиянат жасай салу болады. Ол қылмыс жасаса да басқа біреуді оның орнына түрмеге отырып жіберу деген болмаса жаңағындай ол адам өлтіріп қойса да түрмеден құтылып кетуге деген дүниелер сонда бір адам сенгісіз дамыған гуманистік қоғамда жаңағы бағана айтып кеткен қорқынышты фильмдегідей дүние мысалы соның бәрінде жаңағындай біздің ауру жатыр. Кез келген жаңағындай надандық бір психологиялық проблемалардан арылу үшін мысалы үшін діни догматикалық дүниелер бар жаңағындай рушылдық деген сияқты күлкілі жағдайлардан арылу үшін адам ең бірінші білімге ұмтылу керек әрине біздің қоғам неғұрлым білімді болған сайын мынандай дүниелердің бәрінің үстінен қарап күлетін болады сосын өзі де қашады ондай азаматтар көп қой бізде бірақ өкінішке орай бізде қазір білімге ұмтылғаннан гөрі кері кетіп жатқан сияқты енді кітап оқымайды анау мынау деп айтады кітап жоқ қой оқитын кітап жоқ шынын айтқанда ол проблема басқа проблема оны қазір айтсақ ұзақ кетеміз бірақ қалай болғанда да бізге білім культін қоғамда насихаттау керек білімді болған сән білімді болған модно болады білімді жүрген адам тоқ жүреді бай болады деген сияқты бізде керісінше байлыққа білім арқылы емес қылмыс арқылы баруға тырысады билік арқылы баруға тырысады мысалы бизнес жасап бір дүниені өндіріп деген сияқты дүниелер миға кіріп шықпайды керісінше жеңіл жол я болмаса жылтырақ жаңағы киім киіп алып ән айту тезірек атаққа жету тезірек сол арқылы байлыққа жету деген сияқты бірақ білімге ұмтылып жатқан адам аз бірақ қазір мен жастардан көп дүниені байқаймын солардан көп дүние күтемін өйткені жастар бізге қарағанда әлдеқайда кругозор кең және жастарда рушылық жоқ сияқты біздің тіпті әдебиеттегі жастардан байқаймын ондай мен көп ауырмайтын сияқты кейін ауырқамаса біз 2000-ші жылдардың басында әдебиет келген бір шоғыр жігіттер біз келіскенбіз бір дастархан басында осындай рушылықпен ауырмаймыз деп сол кезде осы өмір байқа адал болатын сияқты болып көрінді сол сөзге біз тіпті бір құтыға қан тапсырғанбыз адал боламыз сол идеяға деп бұның ішінде енді тек қана рушыл болмаймыз емес әдебиетке адал боламыз қазақтың сөзін әлемге жеткіземіз деген сияқты сондай үлкен үлкен биік биік идеяларды айтып ант су ішкізгенбіз ешқандай көрінбейді ол бірақ сезіледі бәрі де рушылдың бір кішкентай белгілері сезіледі біздің жігіттерде жаңағындай әдебиетке деген бір бұрынғы бір махаббат азайып қалғандай көрінеді ол өзімде де бар шығар енді біз былай келіскенбіз егер сол кездегі егер ант таттап кетсе біз жаңағы не деуші еді қара белгі деуші ме еді неме дейді соны беріп кетеміз дегенбіз әзірге ешкім алған жоқ біз сол кезде айтқанбыз егер осы идеялар орындалмай антты бұзатын болса біз сол адам қара таңба беріп кетеміз бірақ ол қара таңбаны алған әлі ешкім жоқ сондықтан әркім ойлауы мүмкін мен әдебиетке адал болып сол идеяларға адал болып деп осы олай да шығар бірақ бір не де жоқ бұзылып кеткен бір ол ант атап кеткен дүние жоқ бірақ бәсенсу бар мүмкін ол тоқырау шығар сосын біздің ұлттың тағы бір қателігі ол немқұрайлылық біз өте немқұрайлы елміз
Ана Сплиннің бір әні бар. Сонда бір жол бар. Смерть – это то, что бывает с другими. Бір өліп жатса, бәрі де ажал жоқ сияқты көрінеді. Ол ана өледі. Анада ажал бар, менде жоқ деген сияқты. Болмаса біреуде проблема болып жатса, ол сенің проблемаң болмайтын болды қазір. Қазаққа көмектеспейтін болды. Қазақ қатыгезденіп бара жатыр. Бұрынғы мейірім жоқ. Біз ауылда жүрген кезде мысалы сол ақсақалдарымыз әлі тұр, сол кісілердің өздері өзгеріп кетті. Неғұрлым мейірімді болады, неғұрлым адамға бір қайырымды болатын, жұмсақ болатын ба, қарапайымдау болатын ба, сондай бір басқаша болатын адамдар. Күрт өзгеріп кетті адам. Соның ішінде қазақ бізде қазір бір-бірін аяу деген ондай сезім жоқ. Бір-бірін аяу деген ондай сезім жоқ. Неғұрлым үстемдік жасағысы келеді, неғұрлым озбырлық жасағысы келеді, сені таптап тастап отырсады, сені тізесінің астында ұстап отырғысы келеді, сондай бір белгісіз бір қатыгез бір сезімнен туған бір қызық мінез қалыптасты бізде. Осының бәрі немқұрайлылықтан, жаңағы рушылықтан, бәрінен жиналып келген біздің қазір психологиялық портретіміз осындай болып тұр, өкінішке орай. Біздің қателігіміз. Біздің қателік дегенде бәрі үшін жауап бере алмаймын. Бірақ бір-екі дүниені айтуға болатын шығар, ол аз оқығандығымызда. Аз оқығандығымызда. Біз әрине кейбір адамдармен салыстырғанда көбірек оқыған шығармыз. Бірақ біз аз оқыдық. Сосын біз әдебиетті көп оқыдық. Әдебиетті көбірек оқымау керек еді меніңше. Жаралыстану құлымдарын көбірігі оқу көрігеді, ғылымды көбірігі егері көрігеді. Сонда біздің әдебиет кішкене байытын етті болейм. Біз өзімізге дейінгі адамдарды оқыдық, сол сияқты ғана жаздық. Содан біз қалмай алдық деген пікірдер жөмінде ме. Біздің бұғының тағы бір үлкен проблемасы менше оғанда ол арақ шу. Біз алдыңғы бүгіннен соны көрдік, соны қызықтап жүрдік. Ол кезінде бір романтика сыйлайтын, ақын деген осылай жүру керек, Мұқағали баяғыда өсіп жүрген деген сияқты дүние. Кейін сол жаман әдетке айналып кетті. Қазір қойып жүрген жігіттер бар, бірақ осы біраз біз қиратып кеткен сияқты болып көрінеді. Біздің алдыңғы бүгіннің ағаларды да біздің өзімізді біраз есіңгіре түсірді. Себебі соған кеткен уақыт оқуға кететін уақыт еді, соған кеткен уақыт жазуға кететін уақыт еді. Сондай бір, егер таза шындығын айтатын болса, осындай бір кішкентай проблемалар бар. Ол бос сөз, оны кейін түсіндік. Ол бос сөз екен, себебі адам ешін ішіп отырып өлең жазбайды. Қалай жазады адам өзі санасы тұманданып отырған кезде. Өлең таза кезде өзің мына өмірге құштар болып төбеңнен нұр құйылып тұрған кезде жазылатын қасиетті не ғой. Ол прозада да солай. Ал ішіп жүріп ойбай мынау ақын екен деген дүниенің өзі бір негізі ақынға оны телімеу керек. Бұл да бізге орыстан жұққан дүние. Анау бір Есениндер сөйтіп ішіпті, Пушкиндер ішті деген сияқты содан басталған дүние ғой. Ол да бір ұлттық құртудың бір тәсілі. Мысалы, біздің ағаларымыз айтады, 70-80 жылдар арақтың культі болған кәдімгі қазақтың арасында. Барған кезде қой соймаса ренжімейді дейді, арақ қоймаса столдың басына ренжіп кететін деп. Демек, соншалық бізге санамызға сол дүниені сіңіріп тастаған. Яғни, арақ ішпесе ол қандай ақын болады? Ана Есенин сияқты ұлы бола алмайды, Пушкин сияқты ұлы бола алмайды деген сияқты дүниені сіңіріп тастаған. Керісінше, біздің қаншама ақын жазушыларымыз қырып тастады ғой арақ деген. 70-80 жылдар қарап отырсаңыздар, шетінен кәдімгі сәбилдермен өлген. Оны біз енді жасырып айтамыз ғой. Ауырған, бүйткен, сүйткен. Жоқ, көбісі арақтан кеткен ғой.
бауыр өзіліп кеткен, жүрек тоқтатпаған. Уақытында 100 грамм ішпей, басын жазылмай кетіп қойған қанша мақалаларымыз бар мысалы. Бәлкім олардың ішінде адамзатқа, оның ішінде қазаққа келетін қаншама жауһар дүниелер кеткен шығар. Кетті ғой ішінде, кетті, көбісі жас кетті. Осындай дүние. Ал енді ақын деген ол шіп, ләйліп, жешіп кеткен трико киіп үйтіп жүру керек емес. Ақын деген ең бірінші рух аристократ. Ол әлбетте санасы тұнық болу керек, әлбетте ол дұрыс жүру керек, дұрыс сөйлеу керек, дұрыс киіну керек. Осымен жастарға да көп айтамын, өзіміздің буындағы жігіттерге де үнемі айтып жүремін. Өзім солай жүруге тырысамын әрине. Мен енді өзім үлкен қателігім деп мен 40-қа келдім. Әлі күнге дейін ағылшын тілін білмеймін. Сол мен үлкен қателігім деп есептеймін. Себебі қазір ағылшын тілінде шыққан кітаптың орыс аудиториясына барғанша 5-6 жыл өтті. Яғни аударылғанша. Сосын ол кітап сен бірден естейсің, сондай кітап бар екенін. Соны орыс тілінде оқисың. Сөйтіп саған жеткенше ол 10 жыл болады, сен адамзаттық ақыл ойдың керуенінен 10 жылға қалып жатасың. Мен өткенде бір Дао физики деген кітап оқып шықтым. Қазір автор есімде жоқ. Фритьоф Кампа деген ғой деймін аты. Сол 60-шы жылдардың аяғында 70-шы жылдардың басында жазылған кітап. Ғаламат кітап. Сол енді жетіп тұрмаған орыс тілінде. Сонда мен қанша 60 жылдан бері қанша жыл өтті мысалы? 60 жыл өтті ғой енді. 60 жылдан кейін бір қазаққа жетіп тұр. Масқара ғой. Егер мен ағылшын тілін білетін болсам, онда мен ағылшын тілінде шығып жатқан қаншама интеллектуалдық дүниелерге сол түпнұсқадан оқитын едім. Былжырап жүрдім 20 жыл мысалы. Университет бітіргеніме 20 жыл болды. Сол жылда мен былай меңгере алмай болатын едім. Енді қазір қарасам тіпті ағылшын тілі түгілі былтыр оқыған кітабымның мазмұнын ұмытып қаламын. Яғни мен жадыма дұрыс қарамағам, өзім денсаулығыма дұрыс қарамағам, бұл менің қателігім. Ағылшын тілін оқымадым, бұл менің қателігім. Өте аз дүние оқыдым. Шындығында адам көп білген сайын ештеңе білмейтін түсінеді дейді ғой. Сократтың сөзі ма, кімдікі? Олсын мен де солай. Бұны түзеуге болатын қателіктер, бірақ сапасыз болады. Мысалы, қазір мен ағылшын тілін меңгергенмен орыс тілін білетіндей біле алмаймын. Тура сондай күрделі текстер оқи алмайтын сияқты болып тұрамын. Мүмкін ол менің қорқынышым шығар. Ал енді денсаулық дегенде, енді Құдайға шүкір, денсаулық бір құрып тұрған түгі жоқ. Дегенмен де сол әлде 5 жыл жаңа организм ұстауға болатын еді, егер күтінетін болса. Сол дүние болмаған, темекі шекті, молда қателік, соның бәрі қарап тұрсаң түкке керек жоқ нәрсе. Бірақ десіп жүрді сенімен бірге. Ол сенің қолындағы тұрған нәрсе. Ол қателікті міне қазір тастап жүре беруге болады. Ұлықбек ағамыздың бір осындай бір съемка болған кезде мен залда отырдым, сонда өмірдегі үлкен жеңісіңіз қандай деген кезде темекі тастау деп айтты. Сол кезде мен күлетін, не ол темекі тастай салу деген, қиын емес қой. Шынымен ол ерлік екен.